Өткен тәуліктен бастап жұмыстей бастаған мекеме алды бүгінде лық толы. Тұрғындар таң сәріден бастап кезек ала бастаған. Халыққа қызмет көрсету орталығы 4 мамырдан бастап құжат рәсімдеу үрдісі электронды кезек алумен жүргізілетін алдын ала хабарлаған болатын. Бұл хабарға құлақ аспаған халық қарасы көп. Ал ЕГОП порталына кіріп кезек алғандар жекелей келіп сұраушылардың көптігінен тағы да кезекке тұруға мәжбүр. Барлық жерде осындай болып тұр ғой. Жақсы екен, ыңғайлы екен. Мамандар смартфоны бар әрбір ақтөбелік ЕГОП портал арқылы электронды кезек алып үйренуі тиіс деп отыр. Электронды кезекке тұрушыға өз уақытында қызмет көрсетіледі. Дегенмен электронды кезек алмаған тұрғындардың да шаруасы шешілмей қалмайды. Бүгінгі күн бойынша халық саябырлады. Барлық форматтағы қызмет услугалар брон арқылы қызмет көрсетіліп жатыр. Сонымен қатар халықтың енді жағдайына байланысты зейнеткер кісілер, мүгедек кісілер енді брон жағдайын білмеуге байланысты шират бойынша өткізіп жатырмыз. Қамтамасыз етіліп болғаннан кейін брон қалай беруге екен жеке тұлғаларға, сонымен қатар заңды тұлғаларға барлығы түсіндіру жұмыстары ғимарат ішінде, сыртта барлық жұмыстары түгел жүргізіліп жатыр. 11 мамырдан бастап халыққа қызмет көрсету орталығының 3 бөлімшесі 97 қызмет түрі бойынша жұмыс жасап жатыр. Алдағы күндері Сәңкібай батыр даңғылы бойында орналасқан халықтық кеңсе мекемесінің жұмысы жанданбақ. Жұлдыз Мейірханова, Жаслан Жұбай, Тәулік.